Құрметті отандастар, қазақтың Мұхтар Әуезов атындағы ұлттық драма театрының ұжымының атынан баршаңызды еліміз үшін ең үлкен, ең құнды, ең ұлы мереке тәуелсіздіктің 30 жылдығымен құттықтаймын. Біздің ұжым еркін шығармашылықпен айналысып, өнердің өрелі биігіне ұмтылуы ең алдымен осы егемендіктің, тәуелсіздіктің арқасы деп біледі. Күнделікті келген көрермен біздің театрымыздан рухани азық алып, демала да біліп, сонымен бірге ойлану мәресіне көтерілуі театр атты ұлы ұғымның нәтижесі. Сондықтан баршаңызды осы мерекемен құттықтай отырып, тек қана жақсылықта, еліміздің аманшылығында кездесуге жазсын деп тілек білдіремін. Баршаңызды театрда күтеміз.